Я сайлау демекші елдегі мәжіліс сайлауына да 6 саяси партия қатысатын болды. Олар Нұр Отан, Ақжол, Ауыл, Бірлік, Жалпылтық социал-демократиялық партиясы және Қазақстанның коммунистік халық партиясы. Партиялар мәжіліс сайлауына түсетін әрбір кандидат үшін 637 мың тенге жарна төлеу тиіс. Бірақ бұған дейінгі сайлауда 7%-тен көп дауыс жинаған 4 партия бұл төлемнен босатылады. Олар Нұр Отан, Ақжол, Қазақстанның демократиялық партиясы мен Қазақстанның коммунистік халық партиясы. Сондай-ақ мәжіліс сайлауына қатысты сатын партиялар өңірлердегі мәслихат депутаттығына да кандидаттар ұсынуға құқы бар. Тек Бірлік саяси партиясының мүшелері Шымкент қаласы мен Түркістан облысындағы мәслихат сайлауына қатыса алмайды. Өйткені партияның бұл өңірде филиалдары тіркелмеген. 23 жылдың 13 қарашасынан 4 желтоқсанға дейін осы кандидаттардың партиялық тізімдерін ұсыну науқаны жүреді. Егер партия осы кезең аралығында Шымкент қаласында өз филиалын ашып үлгеретін болса, онда олардың осы мәслихат депутаттарының сайлауына қатысуға рұқсат алуына мүмкіндік бар.